Кишке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлы кеше қазір болашақ темалар хақында. Озан Шмакарем и Михаил Скобелионов как мухажум ите. Возбуждено уголовное дело по статье покушения на убийство двух и более лиц. Қазандағы шартлау хақында толырақ Нияз Рахман. Шалыда екі балада қызамық ауру болуға шик бар. Прививкалар ясалмаган балалар үчүн бик оор шерил. Бу хакта толурак Шалыдан Илшат Аюпов. Рушан Минаханов Мисырда. Добровольно приняли ислам и начало ислама официально. Это 922 год. Дипломатик Ишрашлар хам ислам дүйнөсүнүн иң абройлу Аль-Азхар университетин. Мисырда нинди келишүүлөр түзүлдү? Айзат Шаймарданов. Турбалардан суда келсін, сыйфатлы да болсын. Внизу есть, а по нашей улице не было воды. Республика районларында су проблемасы нешек қал етілі. Гүлна Сайфудзинова білішті. Утреге телегендерме элле куркытырға. Бүгін Қозанда тоналған ішмекер Михаил Скоблионокның офисында шартау болы. Элеге текшурушилер аның нәрсе нәтижесінде келіп шығын ошықлы. Ишмекер хаманың ердемшесі нық зиян көре. Так по ұйышмасы жетекшесінің көздері нық жерехатлене. Хазір аның ғымырына куркынышы онамай. Текшур комитеті жинеетшіді қузғатты. Нияз Рахман ертенге тымлықны бұзған вақиға орнына юл алды, хам барлық нешкеліклеріні ашықлады. Әлігі кадрларда ертәңгі фажиғаның нәтижесі мұннан көрінгенше шартлау үш үстелінде бола. Ол өтәлі тешілген құқық сағында тұрушылар сөздеріне қорағанда, әлігі белгісіз әйбір пасылқы тұртпасында бола. Зиян көруші танылған ішмәкер Михаил Скоблионов хаманың ердемшісі, оның транспорт, қонақхана, ресторан хам түзіліш үлкесінде бизнес алып барғаны белгілі. Мене улышмакер Михаил Скоблионовның дәрвішлер вестесінде орнашқан жауаплығы шекленген ұйышмасы көргенігі шаның территориясына әлігі ұшақты женгілдерден түгіл. Мында қар машинаны текшіріп күртелер, жолай көзлерінің соқ қызметлері де бар. Қазір есте текшірушілер шартлалғыш мәддәнің нер әуішлі ұшмакер қолына ләккенін ашықлы. Дәрвішлер бестасионындағы офисті шортлау үртенгі туғызлар тересінде келіп шыған мұнда үшлеушілер айты өнші тауышы күшілі болмай, бары тек мақсус қызметлер келгешкіні нәрседір болуын сезелер. Башта бірінші болып, бергі ашығы жерді машинасы келді, онлары яңын сүндірушілер, хәм полиция, сирена тауышынан ғына нидер болғанын аңладым. Сұңырақ реанимация машинасы кімнедір алып кетті. Бұ ғадәті ерте едізі, әлленерсе сезелмәді, мен күн сайын мұннан өтіп ерейм. Бақсаң енешеде нидер шартлатқанлар екен. Шмәккер Михаил Скоблионов хаманың ердемшісін ошығы жерді машинасы білен республиканың офтальмология хостаханасын алып келелер. Олар тән жарақатлары ола хам Михаил Скоблионовның көзлерін азиян келе. Операция ұзған енді. Пациент оказан высокотехнологичная медицинская помощь. Ауруға юғары технологиялы медицина ярдәме көрсетілді. Оның барышында көзлердегі яраларға хирургия ішлері башқарылды. Зиян салған йод әйбірлерден шистартылды. Ауруның халі қанағатленірлік. Хукук сағында тұрушылар бұл өтіру мақсаты білен ұйыштырылған хүжімді бейәлі жинаяты шықызғатыла. Следствие полагает, что причиной покушения стало коммерческое. Текшеру органнары хыжым ету зиян көрушінің ішмәкерлік ішенлігі білен бейлі боларға мүмкін деп фаразы. Хазір бұл вақиғаның себеплерін ашықлау үшін текшеру алып барыла. Бұл Михаил Скоблионовқа бірінші ғана хыжым етулері түгіл деп аза мәтбуға шаралары. Тек хукук органнары мұны дәлелләмей. Ішмәкер кімге құмашау еткенсің? Бұны хазір хукук сағында тұрушылар ашықлаяшақ. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа Сыр каналы. Татарстанда 20 жылға бірінші тапқыр қызамық башланды. Соңғы күндерде шымды 2 ішірап түркелі. Мұндай халінің 90-шы иллардан көзетілгені болмай. Табиплар мұны бүгін бік жидді сигнал деп таутады. Сәбәбі де белгілі, халық масы көлем рәуіште прививке ясатудан баштарта әшір юғышлы. Біргішлер айтуынша, ол 2 сағат ішінде 18 қатлы үртінің бір подъездінде ешәушілеріне зорарлап шығалы. Бірінші ішіраплар түркелген Шалыдан Илшат Аюпов. Қызамық ауру ұшырағы тіркәлі сәбәплі барығызында тез арада прививка ясарға шақырабыз. Әлгіштәліктегі иғланынар Яңа шәһәр 26.04 йортының хәр бір подъезд ішігіне ябыштырылған. Бүгінгі Шалыда қызамықның 2 ұшырағы тіркәлген, бірсі 7 айлық, екеншісі еш ярымлық балаларда. Екісі 2 ғайледен, туғаннар түгіл, тек бірлештіруші әйбір бар, балаларға прививка ясалмаған бола. Бірсінде еші озғанға, екеншісінде әнесі қарсы келе. Бұл халін ешітіп, бейтарап қыла алмаған әнелер бүгін табиблар ядына юл тұтты. Они приходят, мам ходит. Балаларға ясаттық, сырқауханада да ясайлар, үйге де келелер. Позвонили из больницы. Мина табибабыз өзі шалтыратты. Міне барабыз. Қазір ауырушы балалар Шалы хостаханасында дауалана. Табиблар шерінің бірінші белгілерін ескерті. Салқын тигенде екібік температура көтерілі, хәл кете. Прививкалар ясалмаған балалар үшін бек ауыр шерул. Юғары температура көтерілі, баш ауырта, тамақ түбі ауырта, конъюнктивит, тенге
топлар шыға. Бұл аурудан прививканы екі тапқыр ясарға керек. Бір ешке қадар һәм 6 еш толғаш. Әмі соңғы елларда шындай хәл көзәтілі. Ата-аналар аннан массы көлем рәуіште бош тарта. Табиплар мұны қорқыны шәйбір деп саны. Вакцинадан күпліп бош тарту нәтижесінде инфекция әкірінліп бізге яқынлаша білуімше жейін ауру Башқұртстанда тіркелді, қызамық Мәскеуде болды. Татарстанда юг еді, қазір міне бізде де бар. Прививка ясатмаушылар хәм әлігі шир білен ауырмаушыларға қорқыныш яны. Көп қатлы йұртта бір кіші қызамық ертсе, ол вирус 2 сағат ішінде подъезда яшаушыларына зорарлы. Шуңа көре ауырушылар білен ілімтеге кіру қатғи тыйыла. Озған ел Европада 40 мыңнан артық кіші ауырды, шуларының 23-і өле. 90-шы еллардан берлі күзәтілмеген ауруыны үлкенірек буын бізді яқшы қатырлы. Бек ауыр болды, қатырымда білеке шағында 5-6 еш болғандыр енді, қып-қызыл болып, шындай нұқталар шыға, температура бек юғары болды. Бүгін шалының медицина учрежденілері ғадәти режимда ішілі, профилактика вакциналарын балалар бақшаларында хәм үйге келіп ясайлар. Келіп туған хәл Роспотребнадзор контролінде. Шалыдан Илшат Айыпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Республикада А гепатиты білен ауырының яңа ұшырағы тіркелген бұл хақта Роспотребнадзорда хабар еттелер. Маңа қадар Балташы районында дистеден артық кіші әлеге шерден зыян көрген еді. Узған атнада Балық бистесіндегі гимназия оқушысының А гепатиты білен ауыруы белгілі бола. Идаренің Лоиш бөлігі білгішілері тікшіру ұздырып, шеріне торатмау үшін шара көре бірінші сыныфта оқушы қыз гимназиядан тыш бассейнға да жүрген. Қазір суны түгіп дезинфекция өткергендер. Бала 35 күнлік карантинде, оның білен ілімтеде болушылар да уақытлыша бассейнға yürümeyişi. Татарстан президенті 2 күнлік іш сәфәрі білен Мисырда, Түньяқ Африка дәулетінде Рустам Миннаханов кеше дипломатик ұшырашулар һәм айрым проектлар бойынша сөйләшулер уздырды. Иң элек Мисыр президенті һәм хөкүмәт башлығы белән күреше. Президенттің іш сәфәрен Айзар Шаймарданов күзәтте. Татарстан президентының Қахире 35 градусты сілік білен қоршалы, лекер Рустам Миннахановның іш сәфәрі тоғында қызуыра хауа алаңынан соң ол бірінші етіп Мисыр президенті Ғабділ Фаттах әс-Сиси білен шыраша. Рустам Миннаханов ішіклі хәм мәдәни ілімтәлерінің нығытырға керек дейді. Татарстан президенті жетекләген Россия Ислам дүниесі түркемінде Мисыр айрым орынна алып тұра. Рустам Миннаханов ұйышманың бір отырышын Қахиреде өткерерге тәқдим ясады. Шулай ұқ президент Қазан саммит форумы білен таныштырды. Енді 2 ел бұй жиында Россия Мисырға бағышланған түгерек үстел өткерілі. Айрым проектлар иқтисады ілімтәлер хақында Рустам Миннаханов Мисыр премьер-министрі Мустафа Макбули білен сөйләшті. Татарстан белән Мисыр арасында икътисади элемтәләр зур түгел. Узган ел ике арада сәүдә әйләнеше нибары 22 миллион долларны гына тәшкил иткән. Татарстан машина төзелеше, нефтехимия продукциялары, КамАЗ, вертолет, караб, дарулар ауыл хужалығы өлкәсендә хезмәттәше итәргә әзер булуын әйтте. Бу хакта икенче көнне Татарстан Мисыр ишекле форумында сөйләшүләр, бунда эшмәкәрләр, түрәләр, предприятие җитәкчеләре. Мисыр ягы, яшелчә, җиләк-җимеш һәм диңгез продуктларын турыдан-туры Татарстанга юлларга тели. Безнекләр нефтехимия продукциясын сатуны көчәйтмәкче. Готовы Россия взаимодействие с бизнеса Египта. Ишрашуның нәтиҗәсе Татарстан һәм Мисырның сәүдә сәнәгать палаталары арасында килешү төзелде. Әшәмир Агеев башына килгән түбәтәен гарәп партнерына бүләк итте. Ләкин икътисади мөнәсәбәтләр генә түгел, Татарстанга дини белем бирү өлкәсе дә кызык. Президент Ислам дөньясындагы иң абруйлы Әл-Әсхәр университеты белән таныша. Понимаем, что нам нужно пройти большой путь. Нам нужны наши партнеры, нам нужны специалисты, чтобы эта академия соответствовала всем тем требованиям, которые необходимы для богослова. Рустам Миннаханов Әл-Әсхәр университеты шейхы Салих Ғаббасқа Болгар Ислам академиясы хақында сөйлей. Ахырдан исә ике уку йорты арасында уртак хезмәттәшлек, ике яктан шәкертләр кабул итү, укытучыларның белемен күтәрү һәм махсус фәнни проектлар булдыру хақында сүз бара. Россия белән Мисыр арасында дипломатик хезмәттәшлеккә быел 75 ел тула. Бу уңайдан Рустам Миннаханов Кахирәдә урнашкан Россиянең фән һәм мәдәният үзәгендә Евгений Примаков сынын ачуда катнашты.
Белгілі дәулет шілікліся Шарық білгеше Примаков шетелді журналистика үшін нақ мұны Мисырда башлаған болған. Мне повезло, я имел возможность общаться с этим человеком. Каждый раз общение с этим человеком – это как в университете. Рустам Минниханов белгілі ғарап журналисті Амрох Абдельхамидке интервью берді. Ақырдан Мисырдың опера театры һәм милли музейін құрады. Ғасыр ярымды тарихы болған музейді бұрынғы Мисыр тұрмышы білен таныштылар. Айзат Шаймарданов, Дауд Абдуллин, Яңа ғасыр каналы. Тұрбалардан суда келсен, сыйфатлы да болсын, президент республика районнарында холықтың су білен тәпмей түге иқтибарына бірмә-бір орттырға бұйырды. Проблеманы шешу үшін су өткергішілерін түзгілендіру, яңаларына олыштыруғына түгілі сыйфат тұрында да ұнытмау керекілігін осызықлы Рустам Минниханов. Сұңғы иларда хәл нешік өзгере, хәм сыйфатны яқшырту үшін ненде олымнар қолланалар тұлырақ Гүлна Сайфетдинова. По желобам вода попадает в бак. Когда бак наполняется, она перетекает в бочку. Итого 900 литров воды есть. Яңғыр суларында әрәмитмиялар құры болғанда елға суында ташылар. Андрей Терехинің ерті оңайлы жерді орнашқан, башқалар сусыз интіккенде де аның проблемасы болмай. Проблема. Есть, она связана... Кішілер көпләп су сепкенде, ел күндерінде бигректе су бітейді. Жей сайын шынды проблема енді мұнда. Бұ Биктауның Пермеке ауылында көршідегі Пановка халқы да сусызлықтан шақты ентіге. Ауылының су қаланшасы 70-ші иларда оқ түзілген. У нас, вот в нашем доме, если вода... Бізді су жейін бітейді. Юғарыдағы ұранларда су болмай, остағы илерді ғына болайды. Қазір су білен ізікліклер болғаны йоқ. Насусына олыштырдылар. Исташи ауылында өзекләштірілген су өткергішін әлі бір ел әліккіне сұздыларды жерлі халық. Көплер аны күтміше өз су құйларын қозай. Провели воду. Суны ел ярым әліккіне өткерділер әлі. Оңа қадар өз қиысы болмағанлар километр ирақлықтағы шешмеге ерейді. Районы Роспотребнадзор идарасы қазір бұл ауылларда халіні оңай бәйелей. Шул уақытта су білен тәмін ету программасы бойынша соңғы иларда республикада 133 сквер. Важыны түзілсе, санитар нормаларға 40%-ына жауап бере. Узғанат Нахрында бұл мәселеге иқтибарына артыру керекілігін президент атсызықлады. Хәр проблеманы ойлап, халық ихтияжынан шығып, хәл ету керек. Шынки яңа скважыны түзіліп те, соның сифаты әлені өзгермеген мисалылар бар. Республикада су білен тәмін ету программасы ішілі, оның бойынша ширатта бірінші болып су тұрбалары ескерген ауылар тұра. Соның сифатына зиян кетірмес үшін қазір полимер тұрбаларға үстінлік берелер, олар шыдамырақта. Элеке 70-80 жылында металдан, чугундан бойылған, а қазір біздің только полипластик. Трубалар салынып келе. Су шилтерлері 60%-ға ескерген су білен тәмін ету программасы бойынша 2010 жылдан 2000 километр су өткергіші салына, яңалары түсіп, ескілері алыштырылған. Барлық жерде үшті ешінше башқарылған ма, не үшін қойдадыр шиста су орнына техник су келе, мұны қазір министрліктер тексерешек. Гүлна Сайфетдинова, Елшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Әгер де бізге жеткерді яңалықларыңыз бар екен, сіз оны қазір редакцияның мобиль номеріне жібер аласыз. 898-74-20-01 телефоны бойынша WhatsApp үшілі. Сіз мұнда қабірлеріңізді езіп қолдырады аласыз, фото солсағыз да бұла. Шылығық видео езіма бірт кеттірге мүмкін. Әдегі сіздің яңалықлардан да қабірдер болайық. Қозан Хамбигеш аэропортларына 30 есімнің бірсін сойлап аларға тұру келешек ертегеден хауа оланына есім құшу бойынша конкурсының екінші үліші баштана. Бүгін мақсус комиссия ұтырышында шул қоқта сүйлештілер. Мұна қадар аэропортқа қолып өзе есімнер тағдым етті. Социал шилтерді ең популяр орлар орасында Туқай, Сүйінбике, Желил, Шаймиев, Тупылев бар. Мұна қадар тағдым етселер олға табы интернетті аэропорт есімлеріне қолып өзе тауыш бере алашақ. Сіз хабардар программасын қорайсыз салдағы минутларда. Түгәлікті ұсталық, яғни неші кетіп кірпішіні тегіз етіп үйесе. Өзіне шағыштырып қайсын, кемей бәтірек кесіп, кетке ұшты бөнші енді. Абилимпикс чемпионатына әзірлікіні Тәрізе Мәжітіп өкірді. Қазанда туған тіл каналының филиалы ашыла. Өзін музыкал канал бұларақ тәлім еті. Тапшырларыны қойшан қам неші қара болашақ. Шылпан Қасымова ашықлады. Бүгін премьер-министр Алексей Писошин Қытайның Хик Вижн компаниясы өкілдері біле шырашты. Қазір Татарстан Қытай Халық Республикасы білен қызметтәшілікні орттыруға зор иқтибар береді басызлықлы хүкімет рейсі. Бүгінгі шырашу да әшіліклі мүнесіветлер орнаштыруға тағым бір адым. Шешеклеріне дизайн бойынша отырту, кирпішіне тегіз етіп салу, плитені құптары бола алмастығы етіп ябыштыру қозанның техникум күлетлеріндегі студенттар Абилимпикс чемпионатына әзірлене. Бұл WorldSkills кібі көк шық өнерлер бәйгесі, онда мүмкінлігі шекілі егітлер хәм қыздар қотнаша. Бұл олар 25 компетенция бойынша өздерін сынап қорай.
Литені әне шулай тегіз етіп сындырып, ябыштырыға үйренелер. Қозан түзіліш техникумының бірінші курс егітлері бұ. Күн сойын дәрістерден соң чемпионатқа әзірленелер. Фәннүр Сайфулин плите ұстасы боларақ өз күшін сынап қорамақшы. Дебі қаныш қамақта өзіңе қынар аласын, опытлар аласын енді. Өзіңе шағыштырып қайсын енді, кеме еветірек кесіп, пекке ауштырып өнші енді. Икінші залда таш усталары Роман белән Виталий икесе дә ишетми, сөйләшмиләр дә. Тренерларына алар белән аралашу шактый кыен, бармаклар белән дә тактага язып та аңлашалар. Монысы бакча бизәүчеләр, ландшафт дизайнерлары. Скапываем ямку, чтобы потом так посадить цветок. Үзләренә бирелгән 3 сәгать эчендә алар җирне дә тигезләп, кирәк урында шәшәк утыртып, плита ябыштырып, аны үзенчә бизәргә тиеш була. Наталья Якимова узган ел катнашып Казанда җиңгән, Мәскәүдә дә икенче урын алып кайткан. Это мне дало. Чемпионат миңа эш бирде, мин хәзер тренер. Мөмкинлеге шикле егет-кызлар арасында Абилимпикс чемпионатының узуы беренчедән үзләрен сынап карау булса, икенчедән эшкә өйрәнү. Бу чемпионатка әзерлек фәнне репетитор белән өйрәнгән кебек үк. Монда һәр һөнәрнең нечкәлекләрен тәфсилләп аңлаталар, күрсәтәләр, чәйнәбек бирәләр. Студентлар бер еллык курсына бер айда уза. Иң мөһиме шул, үзләштергән эшләре үзләре өчен, киләчәктә бер шөгыль булып тора. Мөмкинлеге шикле егет-кызлар укуны тәмамлагач та эшкә урнаша алмый, ә чемпионатта катнашучыларны эш бирүчеләр күрә. Андыйларның мөмкинлекләре бермә-бер арта. Фәрзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тояқларын қылышқа теңлеп, автобусқа кіртмейлер кебетті, оның үшін түлерге қушалар, суқырлар, хан нашар көрушілер, әне шундай шартларда ешерге мәжбір, оларының ең тұрмышшан проблемаларына иқтибарыны орттыр мақсатынан, бүгін бүтін дүниеда оқ тояқлылар ойлығы башланды. Оңа бік тілеп, Татарстан шәһәрләре де қушылды. Бүгін, мәселен, Түбән Камадағы медицина құлиеті студентлары суқырлар білен урамға шықты, оларының ғызырына ұзып барушылар нешік жауап беруін Рани Абдрахманову күзетті. Фәнис Гайнуллинның бір көзі тумыштан көрмей, екіншісі 2006 жылда нашарайан. Башта ауылда яшаған, қоянлар асыраған. Хәзір Түбән Камының медицина клиентінде оқи, массажистасы болашақ. Мен өзім яқтына қараңына да бүтінісін көрамын дейді, аяғастарында өзім ерім, Аллаға шүкір. Бұлай таяқ бұран ерген епташтар бар, бір ғырыппыда оқиыз, арға ердам еттушілер бар өзі, келедер, бір тайттайыр помыш. Хайверлер, ну, ошибочар да вардарин. Извините, мы правильно идем к гостиницам? Вы нет. Надо куда? Поворачивайтесь. Култаяғы хар уақытта да қыт қормай. Еш қына көзлері көрмеушілерге урамдағы шаушу да зур қаршылық. Не слышно бывает сигналы. Мұндай қатты тауышта қой уақытта сигналлар да ештілмей. Бұ яқтан ештілі, тек яқтан йоқ. Култаяғы тұтқан көзлері көрмеуші кіші юнәлішін ғадетті юл қырыйы бұйлап шамалы. Я бордюр, я газон ердемі білен. Узып барушылар қой уақытта яннарында көрмеуші кіші басып тұруын оңламайда екен. Халықмын көрмемішке салышуы қой шақта оқылға сыймаслық хәлерге де кетіргелеген. Ехал из Челнов. Бір юлы Челнодан қойтырға деп автобусқа отырғанда ертүшінің утыртасы килмәде, тояғымны қылыш деп ойлаған икән. Бүгіннән күпелләрде оқ таяқлылар айлығы башлана. Бу күзләре нашар күрүче яки бөтенләй күрмәүчеләрнең проблемаларына иғтибар юнәлтә торган вакыт. Мин үзем әйткән идем, сезгә булышыргамы дип. Юк, үзем барам диде, юлны аркылы чыкканда. Сегодня даже мне представился такой уникальный случай. Бүгін хәтта бір ұшырақны көзеттім. 10 яш тересіндегі бір бала ердем итерге автобусқа отырырға болышты, де Татьяна Власова. Қар яуғанчы урамда ерірге жеңілірек диялар. Тек қышын қойда өлен қойда асфальт екенін шамала болмай. Навигаторда ердем итмей, оны тұтып құллары іші. Республиканың суқырлар бірләшмәсінде 5700 кіші есәпләне. Оқ таяқлар түсі оларға иқтибарны арттырыр деп үмітленәлер. Түбән Кама телевидениесі ердемі білен Рани Абдрахманова, Яңа Ғасыр каналы. Қозанда туған тілінің филиалы ашыла Башқұртстан каналы Татарстанда бір ел тест режимында ішіледі. Тезден беріде республикада түшірілген программалар хәм танылған жыршыларының жырларда орналашақ. Бүкіннерді олары коллектив туплау хәм яңа топшырулар түшірілген мәжгүл. Программаларының қойшан хәм неші қора болашақ Шулпан Қосымова ашықлады. Биләүшә Сибгатуллина туған тіл каналының генераль директорын Қазанда орнашқан корпус белән таныштыра. Азат Вахитов та үз сиратында уртақ проектның уңышлы буласына шиге юк. Оларның мақсаты тамашачыларға татар һәм башқорт тілендә милли мәдәниятны таныту. Башкирский татар, скажем так. Без башкорт булсақ та татарлар, шуңа әби бабаларыбыз туған жерде филиал ашуны керек дип таптық. Мақсатыбыз телләрне саклап калу һәм сифатлы тапшырулар, җырлар аша яшьләребезнең игътибарын җәлеп итү. Туған тіл музыкаль каналы 2009 жылдан берлі ғамәлді. Ол тәулік бойы үш тілді әшілі. Береде башқырт, хәм татар эстрадысы йылдызлары жырлары, клиплар, концерт язмалары, музыкаль хәм юмористик программалар тәқдим етілген. Көңіл бізәкләрі еші-еші бізген мәғіне тұрмышығызға иемістей.
Бу уста татар тапшырынан үзек аның геройлары төрле өлкәдә уңышка ирешкән эшмәкәрләр һәм гади кешеләр булачак. Миләүшә Сибәтуллина тапшырулар эшләү буенча идеялар бик күп ди. Тапшырулар турында уйлыйбыз. Ул татарның тарихын, башкортның тарихын чагылдырган тапшырулар булырга. Шулай ук музыкаль төрле эчтәлектәге клипларына да, әгәр дә синең финансларың булса, аны менә дигән тарихи фильм итеп эшләргә мөмкин. Мюзикллар, музыкаль фильмнар төшерелү күздә тотыла. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева «Җырым сиңа кадерлем» дигән тапшыру алып барачак. Шул котлаулар, тәбрикләүләр укып, инде аларны әзерләп, әлбәттә, аларны җырлар белән аралаштырып бару инде бу минем өчен дистер. Үземнең профессиямә барыбер якын. Тамашачылар Туган тел каналы аша бу тапшыруларны яңа елдан карый алачак. Төбәкләрдә хәбәрчеләр пунктлары барлыкка килү ул телевидение эшчәнлегенә зур мөмкинлекләр ача. Безнең Яңа гасыр каналының да Россиянең 8 төбәгендә үз корпункты бар. Соңгысы күптән түгел Казахстанда ачылды. Шилпан Касымова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. 1000 кешене сәхнә берләштерәчә Казанда Газпром компаниясе оештыручы Факел исемле корпоратив фестивальнең зона өлеше башланды. Сәнгать бәйрәмендә оешма хезмәткәрләре һәм аларның гаиләләре катнаша. Россия төбәкләреннән тыш иҗади ярышка Беларусь, Кыргызстан вәкилләре дә чакырыла. Бер юлы 1000 кунакны үзенә җыйган фестиваль турында тулырак Руслан Хуснутдинов. Фестивальдә катнашучылар ярышны көтеп ала бирде, алар үзләрендә сыны ялда итә хезмәттәшләре белән эштән тыш та аралаша. Үзенчәлекле концерт коллективның ни кадәр сәләтле кешеләрдән торуын күрсәтә. Яхшылап әзерләндем, укытучым белән бергә. Шулай курайда өйрәндем уйнарга номер өчен. Минемчә, бу конкурста безнең дустана атмосфера, шуны яхшы җылы атмосфера. Казанда Факел фестивале 2-нче мәртәбә оештырыла. Беренчесе 2006 елда уза. Бәйге зәңгәр ягылык табучылар арасында елдан ел популярлаша. В 2003 году руководство компании поддержало предложение своего трудового коллектива о проведении такого рода мероприятия. За это время были раскрыты сотни уникальных талантов вашей большой и дружной семье газовиков. Сәнгать бәйрәмендә предприятие хезмәткәрләре һәм аларның гаиләләре 3 төркемгә бүленеп ярыша. 5 яшьтән 10-га, 11-дән 16 яшькә кадәр һәм 17 яшьтән ураклар. Номинацияләрдә төрле вокал, хореография, уен кораллары ансамбле һәм фольклор. Хорошо провести время, желаю всем участникам. Артистларның вакытны күңелле үткәрүен телим. Барлык катнашучыларга уңышлар юлдаш булсын. Иң лайыклыларны жюри сайлап алыр дип өметләнәм. Жюри рәисе Россиянең халык артисты Александра Пермякова ярышның җиңүчеләре 3 көннән билгеле булачак. Фестиваль кысаларында үтүче яш рәссам конкурсына нәтиҗәне бу атнада ясаячаклар. Меңгә якын кеше Казанның иң истәлекле урыннары белән төнлә танышты. Төнге Велофест 2018 дип аталган чарада башкала халкы гына түгел, күрше тирә төбәкләрдән дә килгәннәр. Маршруты шактый кызыклы. Төнге Казанда бик матур диләр. Йокына велосипедка алыштыручылар турында Илдар Сафиуллин. Мондый хәлнең төнлә түгел, көндез дә булганы юк. Велофест меңгә якын кешене җыйган, көзге салкынча һава торышы, караңгылык берсе дә кымачауламый. Педаль әйләндерергә яратучылар өчен бу сезонны ябу вакыйгасы. Алина Юлдашева монда иң яш катнашучы. Быел әтисе белән килсә, алдагы сезонда бер үзе чыгыш ясарга ниятли. Если мне будет страшно, то я буду с папой. Если будет не страшно, то выбора нет. Монда беркемдә дә курку хисе юк. Янәшәдә супергеройлар булганда төне буе урамда йөрергә була. Артем Трубин көндез эшмәкәр, төндә Бэтмен. Үзенә генә хас киемдә булудан тыш, аның монда аерым максаты да бар. Бу маршрут барышында мин игелекле гамәлләр дә кылырга тиеш. Үзем белән кайнар чәй алдым. Кемнең эчәсе килә, кем туңа сыйлыйм. Велосипедлары ватылса ярдәм итәм. Безгә биредә салкын түгел, педаль әйләндереп җылынабыз. Маршрут 30 километр 4 тукталыш каралган. Иске татар бистәсе, елга порты, Казан гаилә үзәге һәм ирек мәйданы. Катнашучылар Казанның матурлыгы белән хозурланганнан соң төнге сәгать 2-дә Кремль янындагы финишка килеп җитте. Илдар Сафиуллин, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Гүзәл Уразова Илдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 5 октябрь Ижауда, 11 Пермь, 13 Екатеринбург, 19 Челябинск, 20 Төмән, 22 Уренгой, 24 Нижний Бартовск, 28 Сургут, 1 алып 5 ноябрьгә кадәр Казан, Уникс, 27 ноябрь Әлмәт, 28 ноябрьдән 1 декабрьгә кадәр Чаллы. Концертның генераль спонсоры Бәрәкәтле.
Татарстанның атказанған артисты Алтын Тауыш иесі Филюс Кахиров үр-яңа концерт программасы білән қабат сізнің шәхірді. 20 октябр Уфа, 30 Дмитровград, 31 Ульяновск, 5 ноябр Қазан, 9 декабр Мәскәу. Затлы жырлардан түзілген жанлы тамашаның шахиты боларға ашып. Құрметті тамашашылар, біз Зүлфия һәм Жауыт Шакировлар үр-яңа өңір өткеніне үкімі кесімлі шау тамашабыз білән сізге келебіз. Сағынғанығызды сезебіз, атлап түгіл үгіріп, шаба-шаба концертқа келерсіз деп білебіз. Шулайдыр мейді? В автоцентре «Марка» есть все и сразу. Только в октябре японский «Датсун Ондо» от 369 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. «Марка Датсун» 4 пятерки и 3 семерки. Отборный премиум с морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Дремать, Максим, причины нет. Хочу подарок от «Фармленд». Этой осенью в аптеках «Фармленд» рекордный урожай подарков. Покупай дешевле, получай подарки. Пора, красавица, проснись. О, мне подарок. Браво. 7 ноября. Татнефть-арена. Легенда. Sting. При участии Шеги. Только 10 дней. В марке на Чуйкова 25 автомобилей Nissan. На условиях, которые нельзя рекламировать. Забронируй Nissan в марке. 4 пятерки, 3 единицы. Сенсис, хорметли телевизор хорошлар, эфирде хават реша. Сипатлык һәм арзан шкаф күбәтлисезме? Данил Майстер моны шаңлаштырыр. Октябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервис мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бүгелмә бавлы азнакайда болытлы, ләкин явым-төшемсез 10 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама октаны шылабугада болытлы булачак, температура 13 градус. Төньякта Минзеле, әгәрҗе Менделеевскида урыны белән яңгыр булу ихтимал. 10 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк-көнбатышта орша, күкмара болтачта болытлы, явым-төшемнәр көтелми. Температура 13 градус. Болгар, Божи, Прелида, Куяшлы, Хамьон, Шимсис, Мнемда, Желрак, Уналта, Градус. Узек, Теши, Стай, Нурлатов, Субайда, Булатла, Йон, Шимнер, Бумай. Унаш, Градус, Кахадар, Жила, Кутеле. Алдая, Кенарда, Хаот, Рашина, Нахус, Герашлер, Кутельми. Сынам, Шин, Тоган, Бирфойдала, Махульмед. Топ Шарну, Йона, Шисси, Фарм, Т. Клиниксе. Термекс, Израиль, Аппаратунда, Ортус, Хама, Операциус, Европа, Стандарт, Лара, Бунча, Аденом, Блен, Представитель, Надаулау. Фазанава, Телефон, Икистов, Санике, Олтмашалта, Жидмешиде. Клиника «Фарм-Т» – радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате «Термекс». Без боли, без операции. 292-66-77. Мошкалабыз Казанда кояшлы болачак. Йон тышымнар көтелми. 13 градустан 15 градуска кадар жылы. Күн батыштан урташа тезілікті жел. Атмосфера басымы түркіміш бағынасының 757 мм шкелейді. Хауынық жауштырмаша дымалығы 79%. Жерінің магнит қырытыныш. Әлігімді шулар, сізінің хауатрышы білен Альбина Шықап отаныштырды. Исәнлікті көрішейк, сау болығыз.